нұсқаушы ұсталды қарағандыда шахтинск қаласының тұрғынының қаза болу оқиғасына ғатсы тергеу амалдары жүргізілуде оныншы қазан күні отыз үш жастағы адам бұрынғы 9 қабатты сәтвезе қонағы үй шатырынан секіру кезінде соңы ажалға парған жарақат алды деп хабарлайды қарағанды облысының полиция департаменті тәртіп сақшыларының мәліметінше тергеу барысында 32 екі жастағы аттракцион нұсқаушысы қауіпсіздік техникасын өрескел бұзған күдікті қазақстан республикасының қылмыстық процестік кодексі жүз жиырма сегізінші бабы негізінде ұсталып уақытша ұстау изоляторына қамалды қазіргі уақытта тергеу жүргізілуде экстремалды аттракционның негізін қалаушы шекаралас мемлекеттің азаматы және қазір қазақстанда жоқ екендігі белгілі бұған дейін полиция департаменті қызметтің осы түріне лицензияның бар жоғын қауіпсіздік талаптарының сақталғанын анық керек екенін хабарлады қала әкімдігі секіруге рұқсат берілмегенін және оқиғадан кейін бей ғимараттардың елермен, өзін өзі басқару органдарымен шатырларға қауіпті құрылыстармен, аттракциондарды орнату фактілеріне жол бермеу туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізетінін хабарлады